Саламатсыздар ма, кырметті студенттер. Қазақстанның қазіргі заман тарихы пәні бойынша 8-ші дәріс. Дәріс тақырыбы экономикалық дамудың қазақстандық үлгісі. Жоспары. 1-ші сұрақ: өтпелі кезеңнің қиыншылықтары, экономикалық дағдарыс, жұмыссыздық, тұрмыс деңгейінің төмендеуі. 2-ші сұрақ: жоспарлы экономикадан нарықтық экономикаға көшу. 3-ші сұрақ: Қазақстан экономикасын реформалаудың негізгі бағыттары. Инвестициялық, салық, аграрлық, индустриалдық саясаты, инфрақұрылымды дамыту. 4-ші сұрағымыз: Қазақстанның жаңа мүмкіндіктері. Индустриалдық инновациялық дамудың мемлекеттік бағдарламасы, оны жүзеге асырудың алғашқы табыстары. 5-ші сұрағымыз: Нұрлы жол, болашаққа жол, жаңа экономикалық саясаты, Қазақстанның жаһандануға берген жауабы. Өтпелі кезеңнің қиыншылықтары, экономикалық дағдарыс, жұмыссыздық, тұрмыс деңгейінің төмендеуі. Өтпелі кезең кеңестік социалистік республикалар одағы ыдырағаннан кейін постсоциалистік мемлекеттердің әлеуметтік экономикалық дамуы төмендеп, экономикасының дағдарысқа ұшыраған кезеңі. Өтпелі кезең тәуелсіз елдердің әрқайсысында түрліше болды. Қазақстан өтпелі кезеңді 1989-1996 жылдары өтті. Қазақстанда ұлттық экономиканың түрлі салалары, атап айтқанда 91 жылы жеңіл тамақ және өнер кәсібі дағдарысқа ұшырады. 1992-93 жылдары машина жасау, әскери құрылыс, энергетика кешендері дағдарысты бастан кешірді. 94-95 жылдары агроөнеркәсіп, металлургия, мұнай-газ өндірістері дағдарысты бастан кешірді. Сонымен қатар әлеуметтік дағдарыс та күшейді. Тауар тапшылығы өсіп, бағаның күрт жоғарылауы халықтың тұрмыс деңгейін төмендетіп жіберді. Еңбек ақы, әлеуметтік төлемдердің мөлшері тым азайып кетті. Оларды уақытында алу үлкен мемлекеттік мәселеге айналды. Жалпы Қазақстанда болған дағдарыс үлгісінің классикалық үлгіге ұқсамайтын өзіндік ерекшеліктері болды. Атап айтқанда, классикалық үлгідегі дағдарыс тауарды артық өндіруден болса, өтпелі кезеңде өндіріс нарықты тауарға толтыра алмағандықтан дағдарды. Бұл дағдарыс 1991-95 жылдарды қамтып, тек 97 жылдан бастап экономикалық өрлеуге бет бұрды. Өтпелі кезеңде экономиканың нарықтық бағыты айқындалып, нарықтық экономиканы қалыптастыруға күш салынды. Нәтижесінде макроэкономиканы тұрақтандыру, экономиканы сауықтыру және оны дағдарыстан біртіндеп шығару, экономиканы реттеудің нарықтық қатынастар жүйесін, оның түрлі институттар мен инфрақұрылымдарын тетіктерін қалыптастыру жүзеге асырылды. Сонымен қатар республикаға ауқымды инвестициялар тартылып, кәсіпкерлер тобы пайда болды. Олар сауда бизнесінің орнына өндіріс пен ауыл шаруашылығы салаларында кәсіпкерлікті дамытты. Өтпелі кезең тұсында Қазақстан ТМД елдері ішінде тұрақты экономикалық даму бағытын қалыптастыра білген бірден бір мемлекет болды. Жоспарлы экономикадан нарықтық экономикаға көшу. 1991 жылдан бастап Қазақстан Республикасы жоспарлы экономикадан бас тартып, нарықтық экономикаға түбегейлі бет бұрды. Қазіргі кезеңде Қазақстанда экономиканың мемлекеттік секторы ішінара ғана сақталып отыр. Шаруашылықты жүргізудің мемлекеттік нысаны негізінен қоғамның қажеттерін айқындайтын әлеуметті экономикалық міндеттерді шешу үшін мемлекеттің қорғаныс қабілетін материалдық жағынан қамтамасыз етуге, қоғамның мүдделерін қорғауға, экономиканың жекеше секторы қамтымаған не жеткіліксіз қамтыған қоғамдық өндіріс салаларындағы зәру тауарларды өндіруге, жұмыстарды орындауға, қызметтерді көрсетуге, мемлекет монополияға жатқызылған немесе мемлекеттік функциясы болып табылатын салалардағы қызметті жүзеге асыруға бағытталған, яғни мемлекеттік меншік негізінен темір жолдар мен автомобиль жолдарында, құбыр желісінде, электр энергиясын бөлуде, іргелі ғылымда, базалық білім беру мен денсаулық сақтауда, сондай-ақ қорғаныс өнеркәсібінде сақталып отыр. Бюджеттік ұйымдар, шаруашылықты жүргізу құқығына негізделген мемлекеттік кәсіпорындар, қазыналық мемлекеттік кәсіпорындар, акционерлік қоғамдардағы акциялардың мемлекеттік пакеттері, бірлескен кәсіпорындардағы үлестер немесе үлес пулдар экономиканың мемлекеттік секторы болып табылады. Бұл жүйенің артықшылығы жұмыссыздықты толық жоюдың
Ал жалақыға жұмсалатын шығынды қоса жаппай, бақылау арқылы табысты, яғни пайданы да қалағандай бөлуді іске асырудың мүмкіндік екендігіне, екі үлгінің де жоспарлы үлгінің де нарықтық үлгінің де елеулі кемшіліктері бар. Егер нарықтық экономиканы реттеудің түрлі нысандарын енгізуге тура келетін болса, онда жоспарлы экономиканың нарықтық тетіктерді енгізу жолымен жоспарлауды жұмсартуына тура келді. Батыс экономистерінің пайымдауынша, қандай да экономика аралас экономика болып табылады және онда жоспарлы шаруашылықтың да нарықтық шаруашылықтың да белгілері бар. Қазіргі заманғы нарықтық экономикаға тән сипат көп жүйелілік, дамыған инфрақұрылым, мемлекеттің белсенді реттеушілік рөлі, ресурстар қарқынды түрде үнемделетін экономикалық өсу шарттары ретіндегі жоғары деңгейде дамыған технологияның пайдаланылуы. Қазақстанның өтпелі экономикасының дүниежүзілік нарықтық экономикаға тең құқылы жағдайда кіруі өркениетті және әлеуметтік тұрғыдан бағдарланған нарықтық құрылымды қалыптастыру және ұзақта жүйелі жұмыс жүргізуді қажет етеді. Қазақстан экономикасын реформалаудың негізгі бағыттары инвестициялық, салық, аграрлық, индустриалдық саясаты, инфрақұрылымды дамыту. Қазақстан тәуелсіздік алғаннан кейін нарықтық экономикаға көшу жолына түсті. Осы бағытта 1992 жылы қаңтарда бағаны ырықтандыруға мемлекеттік меншікті оның иелігінен алып жекешелендіруге кірісті. Қазақстанда нарықтық экономикаға көшудің алғашқы кезеңі 3 кезеңге белгіленді. Бірінші кезең 1991-92 жылдар, екінші кезең 1993-95 жылдар аралығы болып, осы мерзімде жүргізілетін іс бағдарламасы жоғарғы кеңестің сессиясында мақұлданып, президенттің жарлығымен бекіді. Ал үшінші кезең 1996-98 жылдарды қамтуға тиіс болды. Осыған байланысты көптеген жаңа заңдар, реформаны жүзеге асыруға қажет басқа да құжаттар қабылданды. Нарықтық экономикаға көшу мәселелерімен айналысатын жаңа мемлекеттік басқару органдары құрылды. Олар мүлік жөніндегі, монополияға қарсы саясат жөніндегі комитеттер, салық инспекциясы, кеден және тағы басқа. Сондай ақ нарықтық экономикаға тән инфрақұрылымның кейбір түрлері биржалар, коммерциялық банктер, сауда үйлері, жекеменшікті кәсіпорындар мен шаруашылықтар, жекеменшік пен мемлекет меншігі аралас ірі корпорациялар, акционерлік қоғамдар, холдингтер, компаниялар өмірге келді. Сөйтіп нарықтық экономикаға қарай меншіктің түрін өзгертуде аралас экономика құруда біршама жұмыстар атқарылды. Қазақстанның жаңа мүмкіндіктері индустриалдық инновациялық дамудың мемлекеттік бағдарламасы, оны жүзеге асырудың алғашқы табыстары. Мемлекетіміздің даму стратегиясындағы инновациялық бағыт бұл ұрпақ үлгісін ғасырлар қойнауына апаратын сара жол. Тәуелсіздік алғаннан бері еліміз ғасырға татитын жетістіктерге жетіп, дамудың инновациялық жолына түсті. Бұл ретте Қазақстан өзінің тәуелсіздігін одан әрі нығайту мақсатында мемлекеттік құрылымның әр түрлі саласында өркениетті елдердің үлгілеріне сай келетін түбірлі инновациялық жаңаларды жүзеге асыру кезеңін басынан кешіріп отыр. Инновациялық даму дегеніміз жаңа жаңалық пен ғылымды, технологияны өндіріспен тығыз байланыстыру мақсатында көзделген экономикалық даму бағыты. Республикамыздың 2003-2015 индустриалдық инновациялық дамуы стратегиясының басты мақсаты да тұрақты өсім траекториясына шикізаттық бағыттан сервистік технологиялық экономикаға көшу мақсатында өндіріс салаларын диверсификациялау көзделген. Инновациялық даму жолын таңдау себептерінің негізгілері әлемдегі өнеркәсіптің технологиялық жолмен қарқынды дамуы, әлемде жаһандану процесінің өріс алуы, Қазақстанның бүкіл әлемдік сауда ұйымына кіру мақсатына байланысты өнеркәсіпті бәсекелестікке дайындау қажеттілігі және бәсекеге қабілетті еңселі елу елдің қатарына қосылудағы мақсатқа жету болды. Қазақстан индустриялық инновациялық даму бағыты бойынша үлкен мүмкіндіктерге бар ел ғана емес, сол мүмкіндіктерді нақты жүзеге асырып отырған алып мемлекетке айналу көзделді.
Мемлекеттин бәсекеге қабілетін көрсететін басты көрсеткіш оның экономикасы. Экономиканың бәсекеге қабілетті болудың басты бағыты индустриялы инновациялық экономиканы құру және шикізаттық емес секторды дамыта отырып инновациялық процестерге бет бұру. Индустрияландыру ұғымын терминологиялық көзқарас жағынан қарастырайық. Индустрияландыру бұл дамудың дәстүрлі кезеңінен индустриялы кезеңге экономикада өнеркәсіптік өндірістің басымдылығы мен үдетілген әлеуметтік экономикалық ауысу үдерісі болып табылады. Бұл үдеріс жаңа технологиялардың дамуымен байланысты, әсіресе энергетика және металлургия салаларында кең қолданылады. Индустрияландыру барысында қоғамда кейбір өзгерістерге ұшырайды, оның әлемдік тануы өзгереді. Еңбекке позитивті көзқарас, жаңа технологияларды және ғылыми жаңалықтарды мейлінше тезірек қолдануға ұмтылуда өндірістің және халық табысының үдемелі өсіміне өз үлесін қосады. Нәтижесінде аса кең ауқымды ақыр аяғында өнімнің және қызметтің барлық түрлерінің әлемдік нарығы қалыптасады. Бұл өз кезегінде әрі қарай экономикалық өсімнің инвестицияларын ынталандырады. Нұрлы жол болашаққа жол. Жаңа экономикалық саясаты Қазақстанның жаһандануға берген жауабы. Қазақстан Республикасы президентінің Нұрлы жол болашаққа бастар жол атты Қазақстан халқына жолдауы өзінің тарихилығы мен ерекшеленетін кезекті құжат болды. Бұл құжатта бұдан бұрынғы қол жеткізілген нәтижелер сараланып, енді осыдан соң тың міндеттерге бағыт беріліп, соны жүзеге асыруға бар күш-жігер жұмылдырылды. Жолдауда түрлі маңызды мәселелер жан-жақты көрініс тапқан. Ұлт көшбасшысы халыққа арнаған жолдауында 7 бағытқа айрықша назар аударған. Бірінші, көліктік логистикалық инфрақұрылымдарды дамыту. Екінші, индустриялық инфрақұрылымдарды дамыту. Үшінші, энергетикалық инфрақұрылымдарды дамыту. Төртінші, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық пен су және жылумен қамтамасыз ету желілері инфрақұрылымдарын жаңғырту. 5-ші тұрғын үй инфрақұрылымдарын нығайту. 6-ші әлеуметтік инфрақұрылымдарды дамыту. 7-ші шағын және орта бизнес пен іскерлік белсенділікті қолдау бойынша жұмысты жалғастыру. Сонымен бірге елбасы жолдауда денсаулық, білім мәселесін де күн тәртібінен түспейтінін айтты. Нұрлы жол болашаққа бастар жол атты жолдауға сәйкес Нұрлы жол инфрақұрылымды дамытудың 2015-2019 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасы әзірленді. Қазақстан президенті әлемдік экономикадағы қиын жағдайға қарамастан, Қазақстан экономика өсімінің қарқынын сақтап, ел азаматтарына әлеуметтік кепілдіктер ұсынып отырғандығын назар аудара білді. Сонымен құрметті студенттер, бүгінгі тақырып бойынша өтпелі кезеңнің қиыншылықтары, экономикалық дағдарыс, жұмыссыздық, тұрмыс деңгейінің төмендеуі және тағы басқа, жоспарлы экономикадан нарықтық экономикаға көшу, Қазақстан экономикасын реформалаудың негізгі бағыттары, инвестициялық, салық, аграрлық, индустриалдық саясаты, инфрақұрылымды дамыту және тағы басқа. Қазақстанның жаңа мүмкіндіктері, индустриалдық инновациялық дамудың мемлекеттік бағдарламасы, оны жүзеге асырудың алғашқы табыстары. Нұрлы жол болашаққа бастар жол жаңа экономикалық саясаты Қазақстанның жаһандануға берген жауабын қорытындылай келе бекіту сұрақтарын қарастырамыз. Бірінші, жоспарлы экономикадан нарықтық экономикаға көшудің қандай қажеттіліктері болды? Екінші, нарықтық экономиканы қалыптастыруда үкіметтің маңызды шаралары. Үшінші, елімізде неге кіші және орта кәсіпкерлікті дамытуға неге ерекше көңіл бөлінуде? Төртінші, Қазақстан Республикасының индустриалды инновациялық стратегиясының мәні неде? Бесінші, экономикалық реформалардың қазақстандық моделінің басты ерекшелігі қандай? Осы 5 сұраққа келесі семинар сабақта дайындалып келулеріңізді сұраймыз. Осымен дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.